Денсаулық сақтау министрлігіндегілер әдеттегідей алдағы күнді үш сценарийге бөліп қарап отыр. Жағдайдың жақсаруын вакциналау қарқынымен байланыстырады. Яғни, екпе алғандардың қатары көбейген сайын, маусым мен қыркүйек айларында ауру жұқтырғандардың саны қысқарады. Сейсен бүгіні болған үкімет отырысында министр Алексей Цой елімізде сырқаттану көрсеткішінің төмендеуі және эпидемиологиялық жағдайдың біртіндеп тұрақтануы байқалады деді. Тілшіміз әңгімелейді. 25 мая 2021 жыл. После вакцинации судороги начинаются. Бейне жазбадағы бұл оқиға Алматы қаласында болған. Медицина мекемесінде акушер болып жұмыс істейтін қызда екпе алғаннан кейін құрысу симптомдары байқалыпты. Құрбысының айтуынша басшылық вакцинаны күштеп салдырған көрінеді. Жұмыстан шығарады дейді, вакцина алмасын. Вакцина алса, үстіп елдің бәрі ауру болу керек па? Қыздың жайына жергілікті жауапты органдарда хабардар болып шықты. Оған тиісті көмек көрсетіліп, үйіне жіберілгенін айтты. Оқиғаның анық-қанығын анықтау үшін арнайы комиссияда құрылыпты. Бірақ екпені күштеп салдырды деген пікірмен келіспеді. Мы переговорили с руководителями этой больницы. Аталған аурухана басшысымен сөйлестік. Қызметкерін вакциналауға мәжбүрлет дегенге келіспейді. Бірақ көндіруге тырысқандары рас. Мен мұны дұрыс деп санаймын. Өйткені ол акушер. Яғни босанатын әйелдерге көмек көрсететін маман. Ол ана мен балаға қауіп төндірмеуі керек. Неге оның кесірінен басқа біреу зардап шегуі тиіс? Соңғы статистика бойынша елімізде вакцина алғандар саны 2 миллион 76 мыңнан асты. Осы аптада денсаулық сақтау министрі коронавирустың беті қайты деп қуантып қойды. Цойдың дерегінше, індет жұқтыру 20%-ке төмендеген. Министрлік эпидемиологиялық ахуалды және вакцинациямен қамтуды ескере отырып, эпидемиологиялық ахуалдың болжамын жаңартты. Атап айтқанда, вакцина егу көрсеткіші 60%-тен төмен болса, маусым қыркүйек айларында COVID жұқтырғандар саны 95 мың адамға дейін жетуі ықтимал. Ал халықтың 95%-ы вакцина алатын болса, маусым қыркүйек аралығында індет жұқтырғандар саны 61 мыңнан аспайды деген болжам бар. Алдағы жаңа оқу жылының дәстүрлі форматта басталуы халықтың вакциналауына байланысты болып тұр. Министр Асхат Аймағамбетов вакцинаға қарсы көрсетілімі болмаса, барлық мұғалімнің екпе алғаны жөн деп санайды. Егер халықтың басым бөлігін вакциналасақ, барлық санитарлық эпидемиологиялық талаптар мен шектеулерді сақтасақ, онда келесі оқу жылында қыркүйекте білім беру ұйымдарымыз ең алдымен әрине мектептер ашылады. Тағы да айтамын, барлығы өзімізге байланысты. Әдетте коронавирус жұқтырған балалардың 90%-інде ауру симптомсыз өтеді екен. Жыл басынан бері елімізде 1700-ге жуық баладан індет анықталған. Олардың 34-і жаңа туған сәби. Ал атыраулық Нұргүл Оңғарбаева 6-шы баласын инфекциялық стационарда босанды. Өткені жүктіліктің соңғы айларында келіншекке COVID диагнозы қойылады. Қазір өте жақсымын, жағдайым шүкірмін деймін бірінші алла. Екінші осы кісілер, андағы дәрігерлер, балам кішкентайым өте жақсы. Мамам бағы отыр, жолдасым бағы отыр. Алтыншы балама осындай мейірім деп қойдым қызымды. Мейірім шуағын шашып жүрсін әлемге. Осындай әлемдегі мына жамандықтың бәрі кетсін. Қазір екпе салу пункттерінде вакцина дозасы жеткілікті. Атап айтқанда шамамен 320 мың бірінші компонент, 650 мың екінші компонент бар. Денсаулық сақтау министрінің мәліметінше Қарағанды фармацевтика кешені Спутник V вакцинасының таға 1 миллион 700 мың дозасын өндірген. Кестеге сәйкес барлық өңірге жеткізілетін болады. Алайда Қазақстанда салынып жатқан Спутник, Хаят және отандық Казвакты алған жандардың биыл қажылыққа бару бармауы белгісіз болып тұр. Өйткені Сауд Арабиясы қажылыққа келетін жандар үшін қатаң талап қойып отыр. Олар батыс елдерінде өндірілген Pfizer, AstraZeneca, Johnson және Moderna вакциналарын салдыруы керек дейді. Ал Қазақстан Сауд Арабиясына қажылыққа келетін жамағат үшін талаптарды жеңілдетуін сұрап өтініш жолдады. Сауд Арабия елінде рұқсат етілген, бекітілген 4 вакцина көптеген мұсылман мемлекеттерінде бұл вакциналардың жоқтың қасы. Сондықтан да әлемдік ВОЗ-ға тіркелген вакциналар бар, кезге мұсылман мемлекетіне мүмкіншілік береді деген үмітіміз жоғары. Вакциналау қарқын алған сайын бұл науқанды да бас пайдасына жарататындар табылып отыр. Өңірлерде вакцинация паспортын қолдан жасап сатқандар ұсталып жатыр. К сожалению, эти факты подтверждаются. Өкінішке қарай Алматыдағы 2 емханада осындай факты тіркелді. Екеуі де құқық қорғау органдарына жіберілді. Қазір тергеу жұмыстары жүріп жатқандықтан ешқандай мәлімет бере алмаймыз. Қазір біз мұндай жағдайдың қайталанбауы үшін шаралар қабылдап жатырмыз. Барлық емханада түсіндіру жұмыстары жүргізіліп, қатаң бақылауға алынды.
Адам екпе алса, ауруды екінші рет жоқтырмайды деген сөз емес. Ол ковидтан толық қорғай алмайды. Эпидемиологтардың өзі осылай дейді. Бірақ вакцина коронавирустың ең ауыр түрінен, өлім жітімнен қорғайды. Ол анық. Шынар Асанқызы, Нұршапағат Несіпбаев, аймақ тілшілерінің көмегімен жеті күн.